Қымбатты, нәзік жанды арулар, сіздерді шын жүректен 8 март халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Дендеріңе саулық, жанұяларыңа бақыт тілеймін. Ғұмырларыңыз ұзақ болсын. Әрқашанда армандарыңыз орындала берсін. Қызықты өмір тілеймін. Шаңырақтарыңыз биік болсын. Зор денсаулық тілеймін. Гүлдей жайнап жүріңіздер. Көктемдей құлпыра беріңіздер. Желаем радости в глазах, тепла на сердце и в душе счастья. Гүлдей жайнай беріңіздер, қыздар. Әрдайым әдемі болып жүре беріңіздер. Бастарыңыз аман болсын. Сіздерге ана бақытын тілеймін. Өмірлеріңіз сәтті болсын. Мөлдір махаббат. Әрқашанда көңіл күйлеріңіз күшті болсын. Мен де сияқты. Күндей жарқырай беріңіздер. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Жүздеріңізден күлкі кетпесін. Көктемгі көңіл күй тілеймін. Гүлдей жайнай беріңіздер. Күндей жарқырай беріңіздер. Бақыттың баяндысын тілеймін. Шығармашылық табыс тілеймін. Сіздерге сәттілік пен шаттық тілеймін. Сізге көтеріңкі көңіл күй тілеймін. Өмірлеріңіз мәнді болсын. Арулар қол жетпейтін асылымыз, арулар арманымыз, ғашығымыз. Сіздермен мына дүние ғажап екен, сіздерсіз өтпейді екен ғасырымыз. Мереке құтты болсын, ару қыздар, бәріңіз де бақытты болыңыздар. Өмірдің мәні болып, сәні болып, біз үшін арман болып қалыңыздар. Қыздар, қыздар, сұлу қыздар, неткен ғажап сұлусыңдар, дархан көңіл, дәру қыздар. Қыздар, қыздар, сұлу қыздар, аққу мойын ару қыздар, қыздар, қыздар.